Непалдың солтүстік шығысындағы лай көшкіні кезінде 50-ден астам адам қаза тауып, бірнешеу жараланды. 20 тұрғын іссіз жоғалып кеткен. Полиция құрбандарының саны әлі де өсуі мүмкін деп отыр. Дамылсыз жауып жатқан нөсер салдарынан Таплет Жунг ауданы 13 сантиметрде су басқан табиғи апат кезінде баспаналар қирады. Айта кетсек, Непал халқы сәуір мен мамырда 8 мың жарым адамның өмірін қиған екі бірдей зілзала зардабынан айыға алмай отыр.